Тәртипсізлік бүтін Россияға қас ол, біздің Татарстанда да юлларыны қаманда түзетіп бітір алмайлар жүрінеп, автобусның я бензині біті, я шофер есірік, я нешік, бағаларын ешқына етмелер уақытында. Мәнаш ондай нелер келіп шығарын. Енді Америка, Англия, Германия кебігелерді, мен бүтін елдерді да болдым. Білем, анда автобус келіп тоқтай, қапқа түбіне. Алып кетіп, ұқытып, үйретіп, яңадан кетіріп қоялар. Мына сондай тәртіп цивилизацияда, шын цивилизация. Біз әбет көресің тәртіпсіздіктің арқасында мектептерінде ябалар ең қорқынышы татар мектептерінде қазір русша оқытып үшелер. Анысын іште білесіңіз сіз, бұндай тамаша. Татар мектебі саналы ол. Да, япқандардан соңғы бір 5 жылда 187 татар мектебі ябылған. Вузға кіре алмайлар деп кіне татар мектебін ябырға ярамай, онда бағаларды беруден тоқтатырға. Міне біз бүйтіп оқыдық татар мектебінде. Мен өзім 7 класын татарша бітіріп кетіп, русша техникумға барып кіріп оқыдым. Милли рух тәрбиелер керек халықта, мұражағат етіп, түрліше. Нешік тәрбиелер керек ана? Мақсус тәрбиеші тұрында программа қабыл етіре керек. Дәулетші ансаны, әйме тәрбиеші тұрында. Һәм оның бек жидди состав өлішін, мұна шушы милли рух тәрбиелер болады еш. Біздің депутатлар ауыз ашып қалды енді, қорқақлар, домада отырғанларда, мұндағыларда, анда бит қорқ көтеріп отырдылар алар мұна шушы. Рус тілінде егіні беру, башқа-башқа, 309-шында, яманаты шыққан приказларға, жүнсіздер, әрем ақша тоздырушылардан алады, бір нені пайда жоқ біздің. Ну, олар шыққандырды қазір, закон жақтай ма? Ярар. Болса да, мен айттым анда, тақтым еттім, өзім мақалаларда, елерде, тағын тыршып барасыңдар, президент, парламент есімінден, хүкімет есімінден, һәм деген Мәскеудегі депутатларыны бірге бірләштіріп, бұл парадокс, мұндай хәл болырға тиіш түгел, яңадан кері қайтсыңдар. Бұл Татарстан іші, ғумен принципиалды көшіре керек ме дейді? Біздің өзіміздің законлар бар, конституция бар, мағариф турында закон бар, тілдер турында закон бар. Міне мен өзім қабылдауда қатынастым, жазуда һәм еректі уақытта. Йоқ, тыйым шақтылар, қорқақтылар нешетесің.